Саламатсыздар ма, құрметті оқушылар. Бүгін біз үшбұрыштар бөлімі бойынша жиынтық бағалаудың үлгісін қарастырамыз. Бірінші осы тапсырмаларды өздерің орындаңдар. Одан кейін мен шығару жолымен салыстырыңдар. Бастайық. Мына бірінші сұрақ. Бірінші суретті пайдаланып, төмендегілерді жазып көрсетіңіз. Үшбұрыштың медианасы қайсы? Осы мынау кесінділердің ішінде қайсы? Түзулердің ішіндегі қайсы үшбұрыштың медианасы? Бұл жерде B, B1 деп отырғанымыз бізде үшбұрыштың медианасы. Неге? Себебі осы түзуіміз мына қабырғаны не істеп тұр? Қақ бөліп тұр. Медиана не істейтін еді? Төбеден шыққан түзуіміз қарсы жатқан қабырғаны қақ бөледі. Сондықтан да мынауымыз бізде медиана. Ал үшбұрыштың бисектрисасы. Бисектрисаның қасиеті қандай? Бұрышты қақ бөлуі міне. Міне бұрышты қақ бөліп тұр. Сондықтан да мынау А, А1 деп отырғанымыз ол бізде бисектриса. Төбеден шыққан сәуле не істеп жатыр? Бұрышты не істеп жатыр? Қақ бөліп жатыр. Ал үшбұрыштың биіктігі дегеніміз не ол? Төбеден шыққан неміз, түзуіміз. Мына қабырғаға қалай түсу керек? Мындай 90 градус жасап түсу керек. Төбеден шыққан түзу қарсы жатқан қабырғаға 90 градус болып түсетін еді. Сондықтан да С, С1-іміз бізде не болады? Биіктік болады. Осымен болды. Бірінші тапсырмамыз бітті. Екінші суреттегі берілгендерді және бұрыш СДБ-ның 55 градус екенін пайдаланып, бұрыш АФ-ның бұрыштық мәнін табыңыз. АФ-ті бұрыш деп отырғанымыз ол мына бұрыш. АФ-ті де осыны табу керекпіз. АФ-ті деген бұрыш осы. Енді кеттік. СДБ бұрышы деген мына СДБ. Мына жеріміз қанша градус қазір бізде? 55 градус. 55 градус. Енді қарайық бізде. АДС деген үш бұрышымыз бізде қандай үш бұрыш? Тең бүйірлі үш бұрыш. Сондықтан да бұның осы тең бүйірлі үш бұрыштың табандағына А бұрышы мен С бұрышы сенде не болады? Тең болады. Былайша айтқан кезде Д А-сы мен А С-ды бұрыштары тең. Түсінікті ғой. Осы бұрыштары тең. Және тең бүйірлі үш бұрыштың екінші қасиеті қандай еді? Табанына жүргізілген биіктік ол әрі медиана әрі бисектриса. Сондықтан не істеп жатыр? Мынауың да қанша градусқа тең деген сөз? 55 градусқа тең деген сөз. Себебі Д-бың сенде әрі бисектриса болып тұр. Және АБ кесіндісіне, АБ кесіндісіне БС кесіндісі тең болып тұр. Бұның бәрін біз қайдан білдік? Тең бүйірлі үш бұрыштың қасиетінен білдік. Енді кеттік. Енді мына бұрышқа қарайтын болсақ, мынау FDA мен 255 градусын қоссақ, бізде қанша градус құрайды? 180 градусты құрайды. Себебі осы үш бұрыш бізде нені құрап тұр? Бір түзуді құрап тұр. Сондықтан да мына жердегі градусымыз қанша болады бізде? Мына жердегі градусымыз басқа бір түспен көрсетейін. Бұл градусымыз бізде 70 градусқа тең болды. Мына жеріміз 70 градусқа тең болды. Енді мына жерге қарайық. АФД деп отырғанымыз қандай үш бұрыш? Ол бізде тең бүйірлі үш бұрыш. Ал тең бүйірлі үш бұрыштың қасиеті қандай еді? Осы табандағы бұрыштар тең болады. Сондықтан да біздегі бұрыш АФД бізде қаншаға тең? 70 градусқа тең. Осылай таба салдық. Ары қарай. Енді мынау үшінші есепке келейік. Үшінші суреттегі берілгендерді және АД тең АЕ, С АД бұрышына БАЕ-ні пайдаланып, БД-ға СЕ-нің тең екенін дәлелдеңіз дейді. БД деп отырғанымыз қайсы ол болса, мынаға мынаның тең екенін есеп береміз. Біз дәлелдеу керекпіз. Енді кеттік. Бастайық. Бірінші, бізден берілгені АД-ға АЕ тең ол берілгені және С АД бұрышы. С А Д бұрышына, сол кезде мына бұрышқа, мына бұрышқа, мына бұрышымыз не болып тұр деген сөз? Тең болып тұр деген сөз. Және енді мына жерде өзіміз тағы бір тең элементтерді, тең бұрыштарды немесе тең қабырғаларды өзіміз тапсақ болады. Енді біздің жағдайда тең бұрыштарды таба аламыз. Неге? Себебі А Д С деген үш бұрыш ол бізде қандай үш бұрыш? Тең бүйірлі үш бұрыш. Ал тең бүйірлі үш бұрыштың қасиеті қандай еді? Олардың табанындағы бұрыштар тең болады. Бізге сол кезде мына жерге тағы біз нені қоссақ болады? Мынандай тең элементті қоссақ болады. Бұрыш АД Е-ге АД Е десек болады, АД Б десек болады, АД С десек болады, түсінікті ме? Тең бұрыш АЕ Д дей салайық. АЕ Д бұрышын қалай айтсақ болады? АЕ С десек болады, АЕ Б десек те болады, түсінікті ме? Міне. Осы екі бұрыш тең. Бұл екі бұрыштың тең екенін қай жақтан білдік? Себебі А, Д, Е үш бұрышы бізде қандай? Тең бүйірлі. Себебі бүйтіп қойсақ, стрелка қояқ та
A üçburuş AD'ye teng büyürlü. Teng büyürlü boğana gibildi. Yine istiyemiz endi na kesindeki BD'ğa SE'nin teng ekenin dälildeu üçin biz ne istiyemiz? Mana 2 üçburuşsa bulay bölüp alaq, maqul ma? SA'da üçburuş men BA'ye üçburuşun istiyip alaq, bölüp alaq. Mana bizde qanday üçburuş? SA'da üçburuş. Mana üçburuş qulaş etqan biz mana. SA'da üçburuşumuzu istiyip alaq, bulay bölüp aldık. Endi ikinci üçburuşumuz qanday? Ol bizde BA'ye üçburuş. BA'ye üçburuş. Mana üçburuş qulaş etqan biz mana. Mana üçburuş. Endi osu üçburuştun içindeki teng elementlerini görsek. Mınau qabırğağa, mınau qabırğa teng. Ol bize berilgeni boyunca. Mına buruş teng. Sebebi biz ne üçin dedik? Mına AD'ye üçburuşu teng büyürlü boğandıktan. E bizde mına töbesindeki buruşlar teng. Mına DA'sı buruşuna BA'ye buruşu bizde teng. O bizde ne qanday berilgeni boyunca. Sözde mına üçburuşqa mına üçburuş bizde ne qay qasiyet boyunca teng bolat bizde? Buruş, kabırga, buruş boyunca mına üçburuşqa mına üçburuş teng. Sonra toya mına BA'sı yani onu jazatın bolsaq bizde. Buruş SA'da teng boladı. Buruş BA'ye. Bu bize berilgen. Odan keyin kabırga bizde AD kabırgasına AE kabırgası teng. O da bize berilgen boyunca. Odan keyin üçüncümüz kanda bizde buruş AD'ye teng boladı. Buruş A E D. A E D de buruş deyip oturganız bol bizde A E B buruşu sunasın deyip koyaq. A D E buruş deyip oturganız bol bizde A D A D E buruş deyip oturganız bol bizde A D S buruş. Sun tonu. A D E buruş deyip oturganız bol A D S buruş. Buruş kabırga buruş boyunca mı? Buruş kabırga buruş boyunca mına üç buruşqa mına üç buruş ne bol bizde? Teng boldu. Endi bizge bırak ne degen? BD'nin SE'ye teng ekenin körset degen. Sol kezde mına üç buruşqa mına üç buruş teng bolatın bolsa, onda mına başqa körsetip jatayın. Sol kezde bizde DS'ga ne teng degen söz? BE qabırgası teng degen söz mine. DS'ga BE qabırgası teng degen söz. Eger bu iki qabırgadan biz BS qabırgasını azayıp bastasaq, ekeuinin bir de narseni azayıp bastasaq, DS'dan BS'ni azayıp bastasaq ne qalat bizde? Bu bizde D, B qalat. Al B'den basına azayıp çıksak ne qalat bizde? S'ye qalat. Eğer mına ekeu teng bolsa, olardan teng narseni alıp tastasak, onda olardan çıkan kesinti ne bolat bulay? Teng bolaldı. Mine. Dalildendi. Ol dostum bizde sabah ayaqtaldı okuşlar. Jaqsı, sau bolundar.